Армагайын эфирде сара сөз хабарымыздың бүгінгі қонағы академик жазушы абайтанушы профессор мемлекет және қоғам қайраткері Ғарифолла есім. Қадірлі Ғарифоллаға хабарымызға қош келдіңіз. Сіз бір сөзіңізде менің жолым Абайдың жолы дейсіз. Жалпы сіздің есіміңіз аталған кезде ойға хакім Абай деген сөз қатар келеді. Өйткені дәл осы хакім Абай ұғымын қазаққа сіңдірген түсіндіріп келе жатқан өзіңіз сіз, дегенмен енді айтасыз, Мағжан, Шәкәрімде бұлар бар деп, дегенмен де ғылыми айналымға енгізген, оны талдап, түсіндіріп, жүктеп келе жатқан өзіңіз сіз. Жалпы Абаймен таныстығыңыз қай кезде басталды және Абайды хакім деп қашаннан бері мойындадыңыз? Абайға келуім қызық болды. 1961 жылы дейін Мұқтар өзіп неден озды. Соны әкемнен сұрайым ғой. Бұл кім? Бұл үлкен жазушы. Ол кезде мен мектептемін. Үлкен жазушы қазақтың. Сайтым жазушы болғанда бұл кісі не істеген? Бұл кісі Абай жолы деген роман жазған. Соны айттым, Абай жолы деген қалай? Бізде Аққулы районында, ол кезде Лебер ауданы, Ленин жолы деген газет шығады. Мен оған бір демелер жазып берем. Соны жаздым, Ленин жолы деген бар. Абай жолы деген не ол? Сонда кім сұраймын ғой, Абай жолы деген не бұл деп. Сонда кім айтады, балам енді білмеймін, бірақ менің түсінігімде Абай жолы деген қазақтардың жүретін жолы болу керек. Сонда айттым, Абай деген кім? Абай деген ақын болған. Сөйнанда Абай деген ақын болды деп Абайдың өлеңдерін алсам, кішкене маған ауырлау екен. Сол бірте-бірте 1966 жылы Семейдің педагогика институтына оқуға түстім. Сонда Қайым Мұхамедханов деген кісіге тап болдым. Сол менің ұстазым болып кетті. Сол кісіге барғаннан кейін Абай туралы мәселе ашық сөз бола бастады. Байқасақ, Абай жолы деген шынында да қазақтардың жүретін жолы екен. Абай деген данышпан адам екен. Сөйтіп Абайды өзімше зерттей бастадым. Зерттеп бір үлкен мақала жазып, Абай ағартушылығы деп, енді жай нашар мақала, Ленин жолындағы газетке шығарып, ол кезде Абай ағартушы деген сөз бар. Сөйтіп Абайға кіре бердім, ене бердім. Енген сайын түсінігім кеңейе берді, ұлғая берді. Түсінігімді кеңейткен Қайым Мұхамедханов болды, ұстазым. Ол кісі екі адам туралы айтатын өлемі. Абай, Мұқтар Әуезов. Екеуін. Үнемі айтады. 4 жыл бойы мен ол кісінің дәрісін тыңдадым. Және де ол кісімен баратын жерге де, бармайтын жерге де бірге жүрдім. Сонда ол кісінің Қайымның бір несі, тамашалығы, кейде бір шайысып отырғанда керемет сөздер айтып қалады. Мен ақырын жазып қойып жүрдім. Сөйтіп жүріп, анау семипендиясын өте үздік бітірдім, Абай атындағы семипендияда. Содан кейін ойладым, Абайды түсіну үшін ойлау керек екен, ой. Ойшыл болу керек екен. Абай ойшыл екен. Сөйтіп жүргенде маған кафедра философияға мұғалім болып қалды деген ұсыныс берді. Мен қуана-қуана қалдым. Содан Абайды оқи бердім, мақалалар жаза бердім, бүйте бердім. Бірақ кеңес заманы Абай туралы диссертация қорғайын десем, шындық сөзді айтылмайды екен. Содан кейін заманның ыңғайымен кетіп қалдық та, кейін тәуелсіздік келген кезде Абайға мықтап тұрып отырдым. Өзіңіз айтқан хакім деген, енді ол маған дейін бәрі айтқан, Мағжан да айтқан, Көкбай да айтқан, Шәкәрім да айтқан. Бірақ мен соны жаңғыртып, хакім Абай деп кітап жазып, 1964 жылы Абай дүниетанымындағы Алла мен адам болмысы деп докторлық диссертация қорғадым. Хакім Абай Америкада Амазон деген үлкен бір халықаралық ұйым бар. Ол Амазонда 1 миллион бірдеме адам жұмыс істейді. Өзінің обороты 450 миллиард доллар. Сол Амазонға
менин кітабым еніп, Хакмабай. Сол қазір 19 елге таралып жатыр. Чарльз Озер деген менің шәкіртім американдық, өз аударып, қазақшадан. Бұл енді мен ойлап отырым, Абайға жасаған біздің еңбегіміз. Шынымен де Абайды түсіну өте қиын, жаңа өзіңіз айтып отырсыз, сізге қиын болғанда біз сияқты қарапайым оқырманға тіптен қиын. Мен сөзің шыны керек, сіздің кітаптарыңызды Абай шығармаларын оқудың анықтамасы ретінде пайдаланам. Хакім Абайды да, ғалымнамені де әр жолына анықтама бересіз. Абайдың әр өлеңіне түсініктеме бересіз. Сіз дұрыс айтасыз. Сізден бұрын бұны баяғыда Ахмет Байтұрсынов айтқан. Қазақтың бас ақыны дегенде. Сонда былай дейді ол кісі. Мынау Абайдың «Көк тұман алдындағы келер заман» деген өлеңін оқып отырмын. Абай деген өзгеше ақын екен. Біз сол көк тұман алдындағы келер заманды түсіну қиын. Бұл түсіну қиын болғанда бұл Абайдың кемшілігі емес, оқушының кемшілігі. Енді оқушыны сол Абайға жақындату үшін сол Абайдың шығармаларын түсіндіру керек деген. Мен осы жұмыспен айналысып жатырмын. Бірақ мен толық түсіндірдім деп айта алмаймын. Оны Абайды түсіну, Абайынау гүл сияқты. Жыл сайын гүл жаңа гүл дейді ғой. Сол сияқты Абай жыл сайын гүл деп отырады. Сол жыл сайын өсіп келген сіз, сол гүлді қызықтайсыз. Сонда сіздің өсіп келуіңіз, Абай жаңа гүл деген Абайды түсінуге келесіз. Мен әжептәуір жасқа келген адаммын. Кейде оқып отырып таңғаламын. Ойбай, мынаған қалай көңіл бөлмеген. Оған сізге келе жатқанда ойыма мынадай сөз түсті. Көп сөйлеп созбайын, әдептен озбайын дейді. Әдеп. Ал біз әдеп дегенді ұмытып кеттік. Әдепсіздік жасаймыз. Өте көп әдепсіздік жасаймыз. Әйел бола тұра әдепсіздік жасаймыз. Ер азамат бола тұра әдепсіздік жасаймыз. Доктор, ғылым доктор болып тұрып әдепсіздік жасаймыз. Академик болып тұрып әдепсіздік жасаймыз. Министр болып тұрып әдепсіздік жасаймыз. Әдептен озбау деген ол білімділіктің, парасаттылықтың үлкен шыңы. Ал қазір бір тойларда, бір жиындарға барсаңыз, ой сөзді созып тұрып болады сағыздай. Содан әдепсіз сөз айтады. Біреулер бір азаматтар, кейбір ақындар, кейбір тамадалар өзінше бір деме айтам деп әдепсіздікке кіріп кетеді. Бір әдепсіз сөз айтады. Ал ол жерде жас отыр, үлкен отыр, оған қарамайды. Бір қайдағы жоқ қалжың түк көтермейтін. Қайдағы жоқ бір әңгімелер әдепке мүлде жатпайтын. Кейбір кісі бір жарты сағат сөз сөйлегенді ойлаймын, ойбай, енді одан басқа да жағдай бар ғой анау. Анау шай суып кетті, мен айтам, шай суып кетті ғой деп. Енді айтасын, шай суып кетті ғой, қояйық енді. А бұрын үлкен кісілер ұзақ сөйледі ме екен, қысқа сөйлейді. Абай айтады ғой, қазақтың өзгерістен сөз ұзын. Мұхтар өзіп айтып еді, Алтайдан Алатауға дейін заманнан өтіп, ол кететін адам Абай деп. Абай ішінде де ғасырдан ғасырға кетіп бара жатыр. Абай айтады ғой, мынау адасқан көпті үш тайпа ел басқарады. Бірінші пайғамбар, енді олар жоқ қазір. Екінші әулиелер, енді әулиелерді білмеймін қазір. Тірі әулиелер, әулиелер өзі көзін тірісінде болмай, қайтыс болғасын шығып жатады әулиелер. Хакімдер, хакім Абай. Ал бүгінгі күні хакім бар ма? Бар, неге жоқ, бар. Біз өзіміздің ішімізде жүрген адамдарды хакім деп мойындағымыз келмейді. Бар хакімдер. Мысалы кеше өткен Шыңғыс Айтматов, нағыз хакім. Шыңғыс Айтматов, нағыз хакім. Біз қазір Шыңғыс Айтматов туралы көп нәрсе жасап жатырмыз. Мұхтар әуезовтен кейінгі тұлға қазақтың. Мен қазақтың деймін, қазақ пен қырғыз бір халық қой. Бұл Шыңғыс Айтматов. Неге хакім? Хакім болғанда қандай? Қазіргі кезде мынау информациялық технология кезінде, IT технология кезінде цифрлық жүйеге байланысты болғанда хакімдер жақсы шығады.
Ana цифровой технология деген Кур'аннан чыккан нерсе ғой. Кур'аннан. Бул көп кишин айтпай жүрөт энди эркин чыгарып жатыр. Өйткөн Кур'анда караңыз, ар бир араб әрпінің үстінде цифр тұр. Сіз енді мысалы құл қуаллах адаллах самада ләм ялиді өләм юләді өләм екүлді құл қуан ақады дегенде сонда әр бір әріптің үстінде цифрларды қойсаңыз сонда қанша цифр шығады? Көп цифр шығады. Енді бұл цифрдің мағынасы не дегенде ол мағынасын бағдарлама жасау керек. Программа. IT-технологтар бағдарлама жасап бұл не деп мағынаны айтып беру керек. Онда мағына тұр. Бірақ оған әлі жете алмай жатырмыз. Біздің ана цифровой технология, IT технология мамандары оған әлі жете алмай жатыр. Ал жеткен кезде енді Құранның бәрін әріптерінің ішіне цифр қойып қойсаңыз не болады? А бұл не ол кәдімгі? А бұны бағдарлама жасау керек. Бір математиктер, данышпан математиктер бағдарлама жасап, оның не екенін түсіну керек. Әрине, оның екенін ешқашан толық түсіне алмаймыз, ол өйткені Алладан түскен аян білімі ғой. Бірақ та соның ішінде білім тұр, көп білім тұр. Мына абайды түсіну үшін де, абайды түсіндіру үшін де жанама білімдер керек. Сіз осы абайды түсіндіріп, мына герменевтикалық тәсіл дейді ғой, сіздің түсіндіретін тәсіл. Иә, тәсіліңіз сіздің. Осы тәсілмен абайды түсіндіріп келесіз. Ал жаңа өзіңіз айттыңыз 22-ші ғасырға абай барады деп. Сол 22-ші ғасырда абайды дәл сияқты түсіндіре алатын шәкірттеріңіз бар ма? Менен артық кетеді. Бұл сыра менен артық кетеді. Уже артық кетіп жатыр. Біз жол салдық қой. Енді жолмен жүрушілерге жеңіл қой. Артық кетіп жатыр. Олар ертең IT технологияны салады, бәрін салады. Мынау әлемдік ойлау жүйесін салғыстырады. Мысалы сіз қараңыз, біз әлі абайды адамзаттың бәрін сүй, бауырым деп деген біз әлемге тарата алмай отырмыз әлі. А ертең IT технологиямен оны знаете қай жерге бәрін боздатады біздің жігіттер. Асып кетеді. Асып кететіндер болады. Өйткені олардың қолында хакім абай тұр. Енді одан асу керек қойыңдар. Сіз салып берген соқпақ бар. Әні жәнді ұрпақтың сұранысы болады ғой. Ол кезде ұрпақтың сұранысы қандай болады? Жаңа енді айтып жатырмыз, абай мәңгілік, абай өзіне дейінгі мың жылдықтарды да өзінен кейінгі мың жылдықтарды да болжап айтып кеткен тәрізді, иә? Енді қазір өзіңіз айтып отырсыз, әлемде қазір тыныштық жоқ. Аласапыранда Ресей мен Украинаның арасында алатын болсақ та, қарулы да, қарусыз да түрлі соғыстар, майдандар жүріп жатыр. Абай осыны айтып кеткен бе? Және бұның шешімі, бұл аласапыранның шешімі бір бар ма абай шығармаларында? Айтып кеткен абай осы туралы. Осы туралы абай айтқан. Дүние ойран болады деген. Ойран болады. Ойран болмау үшін хакімдерді тыңдаңдар деген. Абай былай дейді ғой. Адамзаттың бәрін сүйіп бауырым деп. А қазақтарға айтқан біріңді қазақ, бірің дос, көрмесең іштің бәрі бос. Абайды оқысаңыз, абаймен жүрсеңіз, мұқтардың кемеңгерлігін қараңызшы, абай жолы деп тұр ғой. Абайдың жолына түсіңізші. Иншалла жақсы жол. Сіздің саяси қайраткер ретінде идеалыңыз Асан Қайғы екен, иә? Неге Асан Қайғы және бүгінгі уақытта сонда дәл осындай хакімдер, Асан Қайғылар болмай тұр ғой? Мынау осы бізде қазір мен сізге айтайын көздері. Бізде бір қиыншылық болып тұр. Абай айтады ғой, әркімді заман сүйремек, заманды қайжан билемек. Сол заманды билейтін адам болмай тұр. Сондықтан заманды билейтін кім? Жоқ. Қазір осы Қазақстанда кім кімді тыңдайды? Бір тыңдайтын адам бар ма? Жоқ. Халық тыңдамайды. Не болмаса халыққа тегіс сөз айтылатын адам бар ма? Тағы жоқ. Көрдіңіз бе? Сонда абайдың айтқан әркімді заман сүйремек, заманды қайжан билемек. Заманға жаман күйлемек, замана оны илемек. Міне илеп жатыр. Заманға келеді деген коррупция, басқа да істер, аға, нәпсі құмарлық, ақша. Оның бәрі айтылған ғой. Баяғыда бұны Қожа Ахмет Яссауи айтқан, қанағат деген, шүкіршілік деген. Бұны Жүсіп Баласағұн айтқан құтты білімде. Бәрі бар, біз осыны айтамыз, лекциямызды айтамыз. Соны тыңдамайды. Мен бір өкінішім бар.
Мына қазіргі министрлер, әкімдер өкініш көрей біздің лекцияны тыңдаған жоқ. Енді қазір біздің лекциямызды тыңдап жатқан Евразияның студенттеріне мен айтам, сіздер бақыттысыздар. Ертең министр болғанда, әкім болғанда мынадай нәрсеге бармайсыңдар. Сондықтан осы мәселелерді абай арқылы не мектептің оқушыларына сіңдіріп жіберу керек, егіп. Елмаса жоғарғы оқу орнына егіп жіберу керек. Ол үшін абай туралы, абайдың даналығы туралы бір жақсы пән ұйымдастыру керек. Соны айтып кетеміз, әлі орындай алмай кетеміз. Сонда егіп жіберсек дәнді. Ол дән жатады. Өзі сіз дәнді білесіз ғой, еккеннен кейін сабақ шығады, анау шығады. Біраз уақыттан кейін барып дәннің өзі шығады. Сол сияқты біраз уақыттан кейін барып оны еккен егін шығады, дәні шығады. Сол кезде міне әңгіме іске асты дейміз. Өкінішке орай мен сізге айтайын Гүлсара, біз өтірік қоғамда өмір сүрдік. Мен өтірік қоғамда өмір сүрдім. Академиктердің 90% өтірік айтты бізге, профессордың 90% өтірік айтты, Правда известия газет дегендер өтірік айтты, кітаптар өтірік айтты, жазушылардың 90% өтірік айтты, ақындардың 90% өтірік айтты. Біз өтіріктің ішінде өмір сүрдік. Мені сақтап қалған Есім атам мен Ғабдыжаппар әкем, бұлар өтірік айтпаған адамдар, дін жолындағы адамдар. Иә, мен де дәл осы сұрақты қояйын деп отырмын. Мына қазақта тектілік феномені деген бар ғой. Сіздің бойыңыздағы осындай кемеңгерлік, бұл білімге деген құштарлық текпен келген дүние болар. Есім атам халық жауы болып отырып келді. Ол кісі айтып отыратын, желмен келетін сөзге ілеспеңдер, дастархан басында бейсауат сөз айтпаңдар, біреуді жамандамаңдар, біреу кісімен таласа берсесе иә деп қоя қойыңдар деп әңгімелер өте көп. Мен ол туралы жаздым, интернетте тұр. Әкеміз мына осы Аққулы ауданында 25 жыл имам болды. Соғыс кезінде намазын тастаған жоқ. Бұлар өтірік айтпайды. Мына мұсылман, мен сізге айтайын, өтірік айтпайды. Мұсылмандық жол ең дұрыс жол деп Шәкәрім Қажы дұрыс айтқан үш анықта. Өйткені мұсылмандар өтірік айтпайды. Көрдіңіз бе? Мұсылмандар өтірік айтпайды. Нағыз мұсылман өтірік айтпайды. Нағыз ұстаз өзінің шәкіртіне өтірік айтпайды. Бізде өтірік ұстаздар қаптап кетті. Содан кейін коммунистер өтірік айтады. Оқып алады да съезде анау болды, мынау болды, Брежнев былай айтты, Андропов былай айтты деп сонымен кетіп қалады, Хрущев былай айтты деп. Сөйтіп біз шатасып кеттік қой. Менің атам есім айтушы еді, балам жұмыс істеңдер күн көру ғой, бірақ жүректерін қарайтып алмаңдар деп. Сонда ойлайтынмын, жүрек қарайту не? Оказывается, жүрек қараяды екен. Жүрек қарайғасын ол басқа жаққа кетеді, басқа жаққа. Мен сол қараған өзімнің туысқа ағайындарды білемін, қарайып кетті. Тура қарайып кетті, социализм, коммунизм, тура құдай сақтасын бет қаратпайды. Бет қаратпайды. Жүректерін қарайтып алды. Мысалы, райком бірінші хатшысы болды. Оның баласы болды. Ол баласын қандай тәрбие берді? Сол тәрбиені берді. Енді оның баласы шауып бер. Ал оның баласы немересін қандай тәрбие берді? Мына тәрбие шауып бер. Көрдіңіз бе? Қиын жағдайлар. Мына мұғалімнің балалары, ал интеллигенттің балалары, ол басқалау кішкене бала. Ауылдың еңбек адамының балалары. Мынау еңбекпен шыққан балалар таза келеді. Өйткені еңбек тазартады адамды. Адамды тазартатын, адамды өсіретін, адамды кемелдендікке апаратын ол еңбек. Абай айтқан, сендер ойламаңдар, сен несің, шейхсің, сен қажысың, жұмаққа барам дегенде ойлаңдар, ең бірінші жұмаққа баратын кәміл мұсылмандар, еңбек адамдары. Еңбек адамдары таңын атқаннан кешке дейін еңбек жасап, маңдай терімен отбасын асырап жүргендер нағыз мұсылмандар осылар. Нағыз таза адамдар осылар. Нағыз таза адамдар осылар. Еңбек тазартады. Еңбек адамды көркейтеді. Ну, министр болмады, ода тұрған не бар? Министр болып түрмеге түсіп жатқандар қаншама. А мынау еңбек адам сол кісіге қартайған кезде ол дұрыс сөз айта бастайды. Ал енді колхоздың председателі болды, райком хатшысы болды, қартайды қазіне айтады ол. Қазіне айтады.
соктун ардагерлер дегендерди ойлонуу керек. Ардагердин дардагери бар. Жана кез келген айтып өттүңүз, кез келген иш жемисин берүү үчүн убакыт керек деп. Сиздин бирнеше жылдан бери эңбегиңиздин айтып келе жаткан, жасап келе жаткан жумушуңуздун натыйжеси деп ойлойм. Мына Семейдин Абай облусу болганы, мына өзүңүздүн туган жериңиз Лебяжинин акулу болуп аусуу сол эңбектин жемиси, Абай күнү. Осынын баары Рене энди ул тек кана менин эңбегим эмес, ул бүкүл халыктын ынтасы, тилеги. Соны дурус түшүнгөн биздин президентибиз Касым Жомарт Кемелұлы Токаев Абай облусу деп. Энди Абай облусу болгасын, сол Абай облусуна атына заты сай болу керек. Сол үчүн мен ана өткөн жолу макаламда мүмкүндүк дегенде айттым. Әдебиет өнер институтун Семейге көшүрүү керек. Абайдың, Шәкәрімнің, Мұхтардың юбилейларын ұйымдастырып отырып, сол жерде халықаралық үлкен организация құру керек. Мысалы, Амазон деген Сиэтл деген қалада тұр. Америкада солай. А біз бәріміз тек бір жерден шықпаймыз. Не Астана, не Алматы, ол болай болмайды. Тарату керек бәрін. Тарату керек. Мына облысы қалаларға тарату керек. Мен айтамын, онда да адамдар тұрады ғой. А сендер одан немене биіксіңдер? Жоқ, барғымыз келмейді. А неге барғым келмейді? Онда адамдар, а олар неге тұрады? Не одан биік қоясыз? Мысалы, Абай. Абай районынан ешқайда шықпай Абай болды. Мысалы, осы жерді Сатпаевтың халықаралық орталығына айналдыру керек. Соны жасай алмай жатыр. Именно Сатпаевтың бәрі осында келеді. Бармайды саған Астанаң, Алматыңа, осы жерге келеді. Жасай алмай жатырмыз. Әркім бізді бір қозғала берсе, содан қосыла береді. Содан кейін неге екенін білмеймін. Біз сияқты сенатор болған, академик болған, үлкен жазушы болған адамдар неге ауыл-ауылына көмек жасамайды, неге ауыл-ауылына шықпайды барып. Олар тек бір мерейтой болғанда барады да, содан қайтып кетеді. Олай болмайды. Жұмыс істеу керек. Қызмет істеу керек. Бұнда да адамдар тұрып жатыр. Ел ғой, жұрт ғой. А біздің қазақ елінің негізгі тамыры осы атамекені еліміз емес пе? Міне осы мәселені қатты ойлануымыз керек. Бұл Абайдың сабағы. Абай сабағы. Абайды түсінген адамның сабағы. Абайды ұққан адам сабағы болу керек. Сіз ауылға жиі барасыз білемін. Жиі кездесесіз. Жиі барамын, қадырда барып жатырмын. Жиі барамын. Жәнте қолымнан келген жағдайым жасап жатырмын. А жалпы біз сияқты адамдар жүретін болса, мынау басшыларды имене бастайды. Ойлана бастайды. Эй, мынау қайта қайта келіп жүр ғой, бірдеме айтып кетеді дейді да. Мұны бірдеме айтып кетеді, ой, осыны дұрыстап қояйын. Енді біз келгеннен кейін сөз айтамыз ғой, сөз тасимыз ғой. Біз сөз тасушы адамбыз. Менің жұмысым сөз тасушы. Астанадағы сөзді осында, Алматы сөзі осында, осы сөзді Астанаға, Алматыға тасушы. Мен сондай адаммын. Менің қызметім сол өзі. Сөз тасушы және сол сөзді жазушы, соны насихаттаушы. Әрине айтамын. Көргенімді жасырмаймын. Соқтан әлгі білетін басшылар айтады, ай осы пәлен байқайық келіп кеткенше деп. Олай ғана ойламай, кең ойласа, осы кісімен бірге жұмыс істесек, осы кісінің ақылын пайдалансақ, кеңесін алсақ десе, қабау, тамаша. Мысалы, Ақкулыны қазір көріңіз. Біз Абай күнін биыл тойлаймыз Ақкулыда. Абайға памятник қойдық. Тағы да басқа жұмыстар істеп жатырмыз. Шамамыз келгенше. Сондай ойларымыз бар. Бірақ енді мынау халықаралық жағдай қиын болып бара жатыр. Соғыс. Сол соғыс бірыңғай бір жөнделсе, реттелсе деген ойымыз бар. Енді оның қалай болып кететінін ешкім айта алмайды. Қазір бар ғой, ертең, күні ертең не болатынын айтатын ешкім жоқ. Сондықтан бүгінгі күн туралы айтып, бүгінгі күн туралы осы бүгінгі күнді дұрыс жасауымыз керек. Бүгінгі күн түсіну керек. Бірақ ертең таң атады деген үмітпен ұйқыға кетуіміз керек. Рахмет, осындай мәнді мағыналы сұхбатыңызға көптен-көп рахмет. Алдағы істеріңізге тек сәттілік тілеймін. Құрметті көрермен, амандықта жүздесейік.